Бәйтерек ауданында тау боп үйілген қоқыстың 128 заңсыз орны анықталды. Аумағы 60 гектар. Ауыл әкімдері тұрмыстық қалдық түгетін арнай орын белгілеме экология кодексінің талаптарын өрескел бұзған. Бұл прокурорлық тексеріс барысында анықталды. Ал Шапов, Түрекен ауылдық округтерінде құрылыс және коммуналдық қалдықтар араласып төгілген. Енді Белес, Дариян, Достық, Егіндібұлақ, Железнов секілді 16 ауылдық округтің әкімдері әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Достық, Зеленый, Рубежинск, Чебаторев ауылдарында қауіпті қоқыс үйінділері газ құбырларының жақын орналасқан екен. Ал ол болса, қоқыс өртенген кезде газ құбырларының жарылуына әкеліп тудыру мүмкін. Бұл экологиялық кодекстің 222 бабының бірден бір бұзылуы. Экология департаментінің ұйғарымы негізінде аталған округтардың әкімдері қазіргі кезде анықталған бұзушылықтарды жою үстінде.